Жаханым бірер хабар, Испанияның оңтүстігінде орман өрті қаулап, 2000-дай адам қауіпсіз жерге көшуге мәжбүр болды. Олардың кейбірі отельдерге, енді біреулері достарының үйіне немесе жергілікті спорт орталығына кеткен. Пухерра тауының бөктеріндегі жасыл желектер кеше жана бастады. Өрттің өрши түсуіне жаздың аптап ыстығы мен ұйтқыған жел себепші. Андалусия аймақтық үкіметтің мәлімдеуінше тілсіз жаумен күреске және халықты қауіптен қорғауға 1000-ға жуық маман жөнелген. Әзірге құрбандар мен қашарылғандар жараланған. Қандар туралы ақпарат түскен жоқ.